Сәлем, достар! Біздің Жан Жақта каналына қош келдіңіздер! Достар, бүгін бізде влог болатын болады. Ертең бізде жаңа жыл. Міне, мен қазір гүлдерге бірінші су шашайын деп жатырмын. Бұл гүлдің аты тал гүл. Осындай дәу гүл. Бұған біз күнде гүл сеуіп тұрамыз. Ал, достар, мынақта да басқа гүлдер бар. Бәрі осыларды да суарайық. Мына гүлдің атын біз долы гүл деп атаймыз. Ал төбесіндегі гүлді шашақ гүл деп атаймыз. Барлық гүлдің атауы бар. Достар, мына біздің бөлмеміз, ал мынау біздің бөлмеде тұрған шырмауық гүл. Бұған да су құйып қоямын. Достар, мынау біздің тәтемнің салған гүлдері, ай, суреттері. Міне, табиғаттағы суреттерді салған. Ал мынау Қожа Ахмет Яссауи кесенесі. Достар, біз қазір сіздерге морозильникті таныстыратын боламыз. Міне, мынақта мынау. Достар, мынақта шиелер бар. Осындай ыдысқа тап қойғанбыз. Біз жазда осындай қыстың қамын ойлағанбыз. Міне, достар, мына шиеден менің анам компот жасайды. Өте дәмді болып шығады. Және мынақта голубцы бар. Бұны пар алып пісіріп жейміз. Және мынақта әсіп бар. Міне, осы біздің морозильник. Және мынақта қазы да бар. Осы біздің морозильник. Достар, біз үйде сәндегенбіз. Міне, светті өшіріп, гирлянка тұр. Өте күшті болып тұр. Және Сосын төбеге мынандай жабыстырғанбыз. Нақты жаңа жылыңызбен деген тұр. Өйткені ертең жаңа жыл, бір-ақ күн қалды. Бізде төбеде осындайлар жабыстырғанбыз. Иә. Достар, бізге кешкі тамаққа манты. Міне, анам мантының салмасын жасап жатыр. Сіздерге кешкі тамаққа қандай тағам? Ал нақта қамыры тұр. Қазір анам илейтін болады. Мен нақта мантоварканы майлап қойдым, міне, барлығын. Бұл ішіндегі тоғмай. Міне, барлығын майлап қойдым. Піскен соң сіздерге көрсететін боламын. Достар, мен тамақ пісейін дегенше шай ішейін деп жатырмын. Ал мен папамның жұмысындағы тәттілер қазір сіздерге көрсетемін. Қазір көрсететін боламын мына тәттілерді. Мынау Альпен Гольд және Қазақстан шоколад, Альбени, Твикс және мынандай шаймен ішетін шоколадтар. Мен қазір шай ішетін боламын. Достар, мынау менің анамның жапқан соленьелері. Мынаны қазір біреуін ашып жейміз мантымен қосып. Ал мынақта вареньелар бар. Шаймен қосып ішетін. Бұны да жазда жапқанбыз. Неше түрлі вареньелар бар. Міне, достар, анам мантының қамырын бастап жайып жатыр. Міне, достар, менің анам жайып, енді кесіп жатыр. Қазір бөгетін боламыз. Достар, біз жайып, енді бөгейін деп жатырмыз. Біз осылай барлығын істеп аламыз. Жайып, одан кейін барып, мыналарды салып, бөгетін боламыз. Достар, міне, бөгіп болды. Қазір мантоварке орналастырып, газға жіберетін боламыз. Достар, біз енді қазір газға қойып жатырмыз.